Обед деймін ба, уже түстен кейін болып тұр ғой, 4 болып қалыпты сағат. Мен бір жаққа қарай шықтым. Әлия Мәншүкке тастап кеттім баланы. Жақсы болды, екеуі 5-ке бөліп беріп кетесің, қарайды, сүтін дайындап беріп кетесің, 1-2 сағат шаруаны тіндеп келуге болады. Күн күшті болып тұр екен, иә. Ноябрь айы негізі ешкімді ренжітпейтін. Қыздар, мен қандай болып тұрмын? Күшті. Әдемімін ба? Иә. Қыздарымның көзіне әдемі болып көрініп тұр, значит, әдемі болып тұр деген сөз. Иә. Аля, қандай болып тұр? Күшті. Сол. Маржан, менің шашым қандай болып тұр, а, жаным? Қазір әкеліп беремін соқ. Маған да. Иә, саған. Маған да. Вот осылай. Маған шешті. Жел тынды. Тұршы. Мама, жүрек әкеліп берме.